Бүгін мен түнде мен шығамын и буду гулять, а Зейін мен мамамен қазір ұйықтап жатыр и уайымдап кетеді и мені аңдиды. Посмотрим реакцию и обязательно дверь тах-тах жабамыз. Кеттік. Міне, достар, мен маға ұйықтап жатыр. Міне, түн бізде. Қазір біз менің мама көреміз. Менің мама менің комнатада, давайте көреміз. Оля ұйықтап жатыр ғой. Міне, достар, былай ұйықтайды ондар. Ну что, поехали. Достар, қазір біз кетеміз. Міне, біздің дала. Мынау біздің. Қазір барамыз. Достар. Міне. Кеттік, достар. Қорқып аттым. Ал, достар, біз қазір баратық менің площадкаға. Любимый площадка. Ана жақта біз именно Зейінмен екеуміз ойнадық. Очень весело и вообще күшті. Бізде қазір түн, почти түн. Но қазір мама екеуі, по-моему, ұйықтамайды. И қазір мені аңдиды. Біздің площадка чуть-чуть, наверное, далеко, наверное. Вот. Не ол тарсылдаған сонша, а? Неғып жатпағансыңдар, Зейін? Зейін, неғып есік тарсылдатып жатсыңдар? Естественно, ұйықтап жатырмын ғой. Райана қане? Білмеймін, жатқан шығар өзінің комнатасында. Жоқ қой Райана. Қалай жоқ? Жоқ, Райана үйде деймін. Қақта ол? Туалетте емес па? Жоқ. Зейін, Райана жоқ қой үйде. Қой. Жаңа есік тарс тұрс етіп жабылған сияқты болды. Жүрші, даланы көріп келейікші. Далаға шығып кеткен сияқты. Давай, кеттік. Давай, тұр тез. На, достар, бізде срочно включение. Короче, Раяна жоқ үйде, иә? Түн, бізде далада Раяна жоқ, есік тарс тұрс етіп жабылды. Надеюсь, Раяна просто далаға ойнауға шығып кетті, потому что Зейін саған айтты ол, далаға шығып ойнайықшы деп, сен ұйықтап қалдың. Мен де ұйықтап қалыппын, жұмыстан шаршап келгенмін ғой. Короче, достар, қазір біз срочно далаға шығамыз да, Раянаны. Раяна ғой, достар. Біз, короче, Раянаны тауып алдық. Қараңыздар, кетіп бара жатыр өзінше болып. Видео түсіріп жатыр ау деймін. Сен видео түсіріп жатыр ғой. Кеттік. Ал, достар, бүгін біз Раянаны аңдитын боламыз. Түнде не үшін далаға шыққанын көреміз қазір. Жоқ. Өзінше ұсталған. Короче, достар, білмейміз Раяна қайда бара жатқанын, но біз артынан барамыз, иә? Площадкаға не үшін алып шықпадың, Зейін? Сол үшін ғой ренжіп жүрген саған. Кетіп бар. Оля, ана блогер ғой кәдімгідей. Ойбай, конечно, мен көріп тұрғанша 4 сағат. Әне, достар, қараңыздар, вспышка жанып тұр. Мынау бізде Раяна кетіп бара жатыр, видео түсіріп отыр. Зейін, артында біз түсіп жатқан шығармыз. Помахай, помахай, помахай. Достар, привет, привет, привет! Все равно видеосыз монтировать етесіз ғой. Достар, мына қараңыздар, Раяна түнде, міне, кетіп бара жатыр. Біз оның артынан келе жатырмыз. Бағана айтқан енді, площадка ойнайық деп, иә? Че то біз ұйықтап қалыппыз, поэтому площадкаға негізі апару керек еді, иә. Сол үшін қазір артынан барып шамалы ойнататын боламыз енді Раянаны, иә? Иә. Ничего, өзіміз кінәліміз. Өзіміз. Кеттік, жүрдік. Ал, достар, мен уже далеко кеттім. Қазір біз почти келдік. Вот, почти келдік. Қазір мен көрсетемін. Біздің площадкада күшті күшті бар ғой. Мхм. Достар, мен келдім. Міне. Біздің любимый площадка, короче, міне. Мына мынандай качели, мынандай качели и міне горка. Короче, мен мына қазір отырамын. Күшті сынай. Достар, я по-любому маманы көріп тұрмын. Аңдып жатыр. Достар, короче, очень весело. Ах, қазір мына жатуға болады ғой. Міне, қазір жатамын. Ой, кайф. Кайф, кайф, кайф. Бізде уже түн. Красивый закат болған, но түн наступилась. Қазір, достар, біз мына барамыз. Достар, короче, біз Раянның артынан келдік, осындай площадкаға келдік. Мә, жүгіріп келдік қой. Айтпа, тез жүреді екен, иә. Кел, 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 кел. Көріп қойды ғой мен. Мен түсіріп жатыр Зейін. Зейін түсіріп жатыр бізді. Тұр бермейміз, иә? Иә. Мама, отыр, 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 отыр. Біз түсіріп жатыр ғой. Конечно, пуш көрініп тұр ғой. Өз өзін түсіріп жатыр әйтеуір. Шалдар кетіп бара жатыр. Аталар. Басқа жаққа, мына полевна. Не істеп жатыр? Жатыр ма? Мә, достар, біз туалеттің артында жүрміз. Мынау бізде парктегі туалет, площадкадағы. Аяқта ұрысып отыр бізде кәріс апалар. Не ұрысып отыр, не деп жатыр? Е, кетіп қалды ғой анау. Райана кетіп қалды ғой. Чо, ана чу? Кәні, а арғы бетте ойнап жатыр екен. Қорқып кеттім ғой. Мына качеляда ойнап жатыр еді жаңа. Қараңыздар, кеттік, барайықшы, иә. Не істеп жүрсің деп сұрайықшы. Кеттік па? Ақыры көріп қойды ғой бізді бәрібір, иә. Жүр. Достар, мына общественный туалет, мынау Раянаның жақсы көретін площадкасы. Е, Раяна, не істеп жүрсің сен далада? А, неге айтпай шығып кетесің? Меня аңдайсыңдар. Е, неге бізге айтпай шығып кетесің? Мә, Раяна, Андамянский, вот. А, ей, Раяна, неге шығып кеттің бізге айтпай? Я хотела вам сделать, чтобы вы меня аңдайсыңдар. Сендерді аңдығанымызды қаладың ба сені? Я? Осындай видео түсіргенді қаладың ба? Я. Молодец. Бір нәрсе түсірдің ба енді? Қазір көреміз. Я? Точно? Точно. Осы Я вас качеляны показывала. Да, көріп қойғанға айттың ғой. Райна, осы качеляны сен жақсы көресің, иә? Я, конечно, мына жақта жатуға болады. Короче, аға, сен сильно мен качаетесь. Я знаю, что вы меня аңдайсыңдар. Достар, мә, Раяна, Андамянский, вот. Ей, Раяна, неге шығып кеттің бізге айтпай? Я хотела вам сделать, чтобы вы меня аңдайсыңдар. Сендерді аңдығанымызды қаладың ба сені? Я? Осындай видео түсіргенді қаладың ба? Я. Молодец. Бір нәрсе түсірдің ба енді? Қазір көреміз. Я? Точно? Точно. Осы Я вас качеляны- показывала. Да, көріп қойғанға айттың ғой. Айттың ғой. Райна, осы качеляны сен жақсы көресің, иә? Я, конечно, мына жақта жатуға болады. Короче, аға, сен сильно мен качаетесь. Болмайды. Болады. Мә, достар, олай түнде үйден шықпай, қараңыздар, дала тас қараңғы. Қазір біз просто вспышкамен түсіріп жатырмыз да. Сосын сіздерге сәл жарықтау болып қалуы мүмкін, көрінуі мүмкін, бірақ далада қараңғы. Түнде үйдегілерге айтпай олай шығып кетуге болмайды. Хорошо, что біз оянып, Раянаның артынан шықтық. Достар, қараңдар, үлкен адам бізде не істеп жатыр. Увернулась, не мешай ей. Еще мен качать етіп отырмын. Екен ғой качеля. Я? Күшті ма? Қорқады что-то мама Мен, кішкене. короче, қазір видео монтировать етемін, достар. Райана бізде вообще бір нәрсе істеп жатыр. Істеп жатыр, айтайын. Я тебя катаю на кран. Да. Осылай десе, короче, иә. Аға, өшірме, өшірме, мен қазір анан качать етемін. Давай. Мама, дайынсың ба? Дайынмын. Дайынсың? Да, райское наслаждение болып жатайын ба? Давай, давай. Вау. Я со всех сил стараюсь. Райана, болды. Райана, бол, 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 бол. Райана, құлайсың қазір, болды. Райана. Короче, достар, мына осы мама жатыр бізде видео монтировать, Райана бізді качать етіп жатыр. Короче, поняли, да? Я вот так вот буду. Все, болды мен. Жайсыңдар мен. Кеше қасыма жатсыңдар. Да, не, нормально. Кеңдеп жатыңдар. Үшеуміз жатамыз. Ал, достар, енді осы моментте біз видеомыз аяқталады. Сендерге обязательно осы видео ұнаса, Лайк басыңдар. Комментарий жазыңдар, тіркеліңдер, колокольчик басыңдар. Пока-пока. Ал, достар, обязательно ночью не гуляйте без спроса. Иә. Өйтіп жүруге болмайды. Енді Райанада наказание, 2 күн далаға вообще шықпайды. Ой, мама! Ой, Я- Ал, достар, давайте Это для видео. видеомыз аяқталады. Енді давайте келесі видеода кездесеміз. Пока-пока. Достар, реально олай істемеңдер, потому что мы просто для видео түсірдік. Иә. Пока-пока. Всё, пока-пока. Хочу сайт.